Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа салаллаху алейхи уассалам 50 жастан асқан шағында ұл перзенті болды. Қуаныш ішіне сыймай шаттанды, көп шүкір дұғалар жасады. Баласы 7 күндік болғанда ақиқа жасап, ұлым Ибрахимдей тақуалы болсын деп, ұлына Ибрахим деп есім қойды. Осы ұлы 5-6 жасқа келген уақытында қатты сырқаттанып қалды. Пайғамбарымыздың салаллаху алейхи уассаламның көңілі болмай, үйінен сыртқа шықпай, тек дұға жасай берді. Я Алла, ұлыма шипа бер. Я Алла, ұлыма шипа бер деп отырған кезде терезеден далаға көз түсті. Баласы Ибрахим сауығып далаға асырсап жүгіріп шықты. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам қуанып кетті де, Я Алла, өзіңе сансыз шүкірлер болсын, дұғамды қабыл етіпсің деп шүкір дұғасын жасады. Сол сәтте Жебірейіл періште Аллахтан уахи әкеліп, пайғамбарымыздың арқасына басын қойып, жылай бастады. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам, о Жебірейіл, неге жылап жатырсыз? Қияметтің хабары келіп қалды ма деп сұрады. Жебірейіл жылап, жоқ, Расулалла, сіз балам сырқатынан айықты деп қатты қуанып жатырсыз. Ұлыңызды қатты жақсы көресіз ғой, иә, деді. Пайғамбарымыз, иә, Жебірейіл, мен расында да оны қатты жақсы көрем, деді. Жебірейіл періште, я Расулалла, менің артымнан кімнің келіп тұрғанын білесіз бе, деді. Пайғамбарымыз, кім келді, деді. Жебірейіл, менің артымнан жан алушы періште Әзірейіл келіп тұр. Бүгін ұлыңыздың жанын алады. Аллах сізге ешқашан ұл перзент бермейді екен. Ұлыңызды сізден кейінгі адамдар пайғамбар деп шатастырып алмас үшін. Бір жүректе екі махаббатқа орын жоқ. Не үмметіңіздің жанын таңдаңыз, не ұлыңыздың жанын таңдап құрбан етіңіз, деді. Пайғамбарымыздың бүкіл өне бойы тітіркеніп кетті. Я Раббым, я Раббым, қартайған шағымда бұл қандай сынақ деп көзінен жас парлап отыра кетті. Жебірейіл де жылап тұрып, я Расулаллах, барлық періштелерге қол көтертіп қойдым. Өзім де дұға жасаймын. Келіңіз, дұға жасайық. Ұлыңыз сіз дүниеден қайтқаннан кейін жанын алсын деп дұға қылайық. Аллах қабыл етеді, деді. Пайғамбарымыз жылап, ей Жебірейіл, мен ұлымның өмірін сұрағалы жіберген пайғамбар емес едім, деді. Үмметім, үмметім, ей Алла, үмметім деп пайғамбарымыз жылап отыра қалды. Көзінен аққан жас сақалына тамды. Мақұл, мен үмметімді таңдадым. Ұлым үмметімнің орнына садақа болсын. Егер барлық періштелер қолдарын көтеріп тұрған болса, дұға жасасын. Мен де дұға жасайын. Сіз де дұға жасаңыз, Жебірейіл досым. Ұлымды үмметімнің орнына садақа еттім. Аллах тағала үмметтеріме діндар перзент бергін, я Раббым деп жылап тұрып пайғамбарымыз дұға жасады. Сонда Расулалла, ұлыммен қоштасып алуға рұқсат беріле ме, деді. Жебірейіл періште, Әзірейіл періште сізден ұялып кірмей, сіздің рұқсатыңызды күтіп тұр. Расулалла далаға шығып қараса, Ибрахим сахабалардың балаларымен асыр сап ойнап жүр екен. Солардың ішінде ең сүйкімді бала өзінің баласы болып көрінді пайғамбарымызға. Расында да көркем мінезді, ең әдепті бала еді. Расулалла баласына ұзақ қарап тұрды да, ей, көзімнің нұры болған ұлым, бері келіңіз, деді. Баласы жүгіріп келді. Ұлының басынан сипап тұрып, Расулалла, сіз сапарға баратын болып тұрсыз, деді. Олай болса, мен жаңа киімдерімді киіп алайын, деді. Расулалла жылап тұрып, жоқ, киім керек болмайтын, дүниені қажет етпейтін жаққа кетуіңіз керек болып тұр. Үйімізге бір мейман келіп тұр. Сол мейманды зират етіп шығыңыз деді. Ибрахим әкесі сияқты зейінді бала еді. Дереу түсінді де қолындағы жаңғақты көрсетіп, мынаны балалардан аманат қалып едім, осыны қайтарып беріп келейінші деді. Пайғамбарымыз, я Раббым, осындай аманатым бар деп тұр, қайтарып берсінші деді. Ұлы барып жаңғақты балаларға қайтарып беріп, барлық балалармен қоштасып шықты. Тіпті кейбіреулермен үлкен кісілерше жүзін жүзіне тигізіп, құшақтасып қоштасты. Жебірейіл періште тоқтамай жылап тұрды. Я Расулаллах, келіңіз, келіңізші, дұға қылайық деп. Пайғамбарымыз ұлына қарап тұрды да, ұлы келіп, я әкетай, кәне бастаңыз. Сіз ата-ана жайында маған көптеген хадистер айтқансыз. Сіздің алдыңызға түсіп жүрсем, құрметсіздік болады деді. Бұл сөз Расулаллахтың өзегін одан сайын өртеп кетті. Я Аллах, парасатты ұлым бар еді деп жылай бастады. Жолда бала сахабалармен қоштасты. Тіпті Әбу Бәкір Сыдықты құшақтап та жатты. Олар түсінбей, неге Расулаллах жылап жатыр деп қалысты. Үйге кірген кезде бала Әзірейілді көріп, әкетай, бұл мейман кім? Мен оған қарасам қорқам деді. Расулаллах, қорықпаңыз. Бұл мейман сондай, әкеден баланы ажыратады. Бұл өмірдің қысқа әрі құнды емес екенін көрсетеді. Қабірстанда көркейтеді деді. Сол сәтте баласының басына ауру келді. Баласы басым, басым қатты ауырып жатыр деді. Расулаллах тізесін бүгіп, келіңіз ұлым, тіземе басыңызды қойыңыз деп айтты да ұлын қатты құшақтап, ей Жебірейіл, ей Жебірейіл, Әзірелге айтыңыз, баламның жанын ауыртпай алсын деді. Жебірейіл де жылап тұрды. Баласы әкесіне күлімсіреп бір қарады да жан тапсырды. Расулаллах өзінің ұлының мәйітін өзі жуды, өзі кебіндеп, өзі жерлеп болды да жылап жіберді. Сахабалар, я Расулаллах, өзіңіз қайтарған нәрсені өзіңіз жасайсыз ба деді. Сонда Расулаллах саллаллаху алейхи уассалам, сіздер бүгінгі оқиғадан хабарларың жоқ. Егер бұл оқиға басқа бір адамның басына түскенде шыдап тұра алмас еді деді. Егер ұлым сіздердің балаларың болғанда, қазір орталарыңызда ойнап жүрген болар еді. Міне сондықтан пайғамбарымыздың аты аталған кезде міндетті түрде салаллаху алейхи уассалам деп салауат айтуды ұмытпаңыздар.